Задание орындалды. Йоу, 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 пирог торт, чапок черт. Е, көтің қышы. Е, қалай сонда? Қыз. Қыз емес, жаз, сені сіккен атағаз. Е, тоқташка, сен не ойнап жатсың? Қара, кел, жынды ойын, матрешки РП, установить басасың. Содан кейін ойынға кіресің, регистрация жасап жатқан кезде, мына жерде шығып тұрған промокод бойынша 2 сағат ойнап, өзіңе гелик алып ала аласың. Е, мынауың GTA ғой. Давай осыдан кейін төбелесіп тастасын, ойнайық. Мешать етпейтін шығарсың, может. Ебана! О, шешең, бір удардан талдырып тастағансың ғой. Мамаға айтам, тотақ бассың. Айт ал, айт ал, мен қашып кетем. Ойбай, шешең. Үйде жалғыз қалып қалған кезде. Жарайды, мам, жолдарыңыз болсын, мә. Е, жарайды, байқа, сен көтіңді ана шайтандар айырып кетпесін. Маған похуй. О, шешең, не болды? Шатлақ мал, біз сенің адресіңді білеміз. Кім сөйлеп отқан? Ойбай, пісміллә, пісміллә. Ондай маған өтпейді, себебі мен адаммын. Ишак мал. Фу, блядь, бүркіт ана, бұтыма тіш қойдым ғой нахуй сен үшін. Қарасай, Ойбай, қайда сігіп өттің мынау? Біресе бар, біресе жоқ, ақша да сол секілді. Егер де сен нихуево ақша тапқың келсе, Авиатор ойынын ойна. Ссылка профильде. Аннан точно ұтып алуға бола ма? 100% қарасай, 1 миллион теңге ұтып аласың ғой бүгін. Қонақтар келген кезде 22. Е, не? Әңгімең бар ма? Кеш бері жақында. Мен сонда қонақтар келді деген сөзім үшін виноватпын ба? По идее жоқ. Но похуй. Келесі. Балам қонақ. Мә, шешең. О, шешең. Не болды, шешең, шешең деп тұр қой алдында. Мама, кешірші. Е, тұр. Қонақ, ой, қонақтар келіп жатыр, сені қайтем. Бір ауыз сөзің, мама. Не істеу керек? В общем, мен саған по секрету айтайын. Профильге кіресің, сондағы телеграмға тіркелесің, содан кейін ақша тауып үйренесің. Болды, кеттік. Ал содан кейін? Содан кейін ана магазинге барып сок алып кел. Ұмытып кеттім шешесін. Өмір осы, өмір осы. Мен барам ылғи магазинге. Опа-на. Бля. Чё там, чапок? Жаным, жан жүрек. Фу, мә барам мал. Мен және де Көтберген Осырақ қызы. В общем, балалар, шамнан шырақ жағылар. Апай, бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай? Free Fire'дан қалай көт... Ой, басқа тигізу керек. Мә саған ортан терек. Е, бүркіт. Бүркіт емес, бүркіт. Неғып аузың жауып отырмайсың сен? Е, Көтберген Осырақ қызы апай, аузыңды жауып отырсай. Шешең. Ой, болды, болды, соқпа, соқпа. Сен вообще мында не істеп жүрсің? Саған деген махаббатым үшін жүрмін ғой. Чё там, неғып күліп жатсың? Просто Көтберген Осырақ қызының беті көт қой, қалай жақсы көріп жүр мынау? Ей, мен бәрін естіп тұрмын. Похуй. Ренжімеш, көзім көрмейді. Уф, егер де сен ақша ұтып алғың келсе, авиатор ойынын ойна. Ссылкасы профильде. Апай, мен сіздің енді сабағыңызға қатыспаймын. Құры, жоғал. Туалеттен барып боғал, тотақпас. Так, тиктоктың рекомендациясы не болып жатыр екен? Біз бүгін тиктокта не болып жатқанын көреміз. Фу, мынау микрофонды жалап алған несі? Ә, келесі. Сенің өміріңде мен көріп тұрмын. Қотақты көріп тұрған жоқпын. Вот осы адамдар, келесі. Ойбай, жігіттер, сендер қайда қарап отырсыңдар? Көтеніме қарап отырсыңдар ма? Біз көтенге қарамаймыз, потому что это харам, харам. Келесі. Давайте тез-тез лайктарыңды басып тастаңдар, біз мынаны жеңіп тастауымыз керек. Мен және де сасық носки. Чапок, қара, мен саған бір прикол көрсетейін ба? Давай, көрсет. Не мынау? Қалқыған несі? Носкиің просто бас айналдырарлық екен. Білем, рахмет. Мамаға айтып беремін бе сені? Үй, айтпа, мен саған ақша берем. Е, тотақ жемеш, сенде қайдағы ақша? Қумашы, авиатормен тауып отырмын ғой, ссылкасы профильде. Сен мен походу наебать етейін деп жатсың. Жоқ, қанша берейін? 500. Теңге? Жоқ. Мың. Е, кет оттамайна. Есараң, саған 500 мың бергенше өзіме айфон алып алмаймын ба? Е, неғып жатсыңдар, е, жындылар? Мынау кімнің носки? Мен және де әпшу берші. Мынау біздің баламыз Шатлақ. Салам алейкум. Ал мынау Шәпөк. Ассалаумағалейкум. Е, балаларым, өз қапсыңдар, молодцы. Ал бұл сендердің жұмыртқа бас ағайларың. Жұмыртқа бас емес, тотақ бас сияқты ғой. Ей, ұят емес пе, жындысыңдар ма сендер? Ал енді келіңдер, әпшу беріңдер. Е, қуман, сен еще анандайсың ба, не? Қандай? Голубой. Ей, жоқ, ей, әкеліңдер, әпшу беріңдер. Кет нахуй, е. Жұмыртқам! Өзің әпшіңді өзің уқала. Соны айтамын, біздікін уқалаудың қажеті жоқ. Ал егер сен авиатор ойнап көп ақша көтергің келсе, онда профильдегі ссылка бойынша өт. А сен білесің ба, бұл ағайда обычный мужиктардағы сияқты екі жұмыртқа емес, үш жұмыртқа. Бля, мынау потолок қой, мал. Ей, ёб твою мать! Бар комнаталарыңа! Қонақтар келген кезде 23. Е, мама, білесің ба, кім келді? Ей, ёб твою мать, баласы, не болды таң атпастан? В общем, мама, мен Жанзақ Бекзатты қонаққа шақырдым. Ә? Ойбай, ұят-ай, ұят-ай, мынау ана 40 жастағы қызға. Ой, қатынға барған қыз емес пе? Жоқ, мама, негізі ол ондай емес. Онда қандай? Жоқ, мама, ол реально миллионер. Ол көптеген ақшаны ойындардан көтереді. Шынымен ба? Иә, апа, рас. Қол астында 10 мыңдаған менеджерлермен бірге біз деген ойындардан неше түрлі ұтыстар тілейміз. Сонымен қоймай, өз деген оқырмандарға, көптеген бауырларға сол ойындарды дәріптеп, үгіттеп, оларға ұту жолдарын, стратегиясын көрсетеміз. Яғни сілтемеде, профильде тұр, если что. Сен, походу, мені наебать етейін деп жатсың. Сенбесеңіз, 1000 теңгеңізбен ойнап көріңіз, содан кейін біле жатармыз кімнің лоховать етіп тұрғанын. Ей, ёб твою мать, баласы, шәпік, әкел ана әмиянды ойнайын. Мама, онда 1000 теңге ғана жатыр ғой. Оқу, әкел. Мен және де байлық. Шеше, сізге мен мұнда жүргеніме 2 апта болды. Бекзат ағаның үйіне келіп кайфовать етіп жатырмын ғой. Иә, Шатлақ бауырым, дәл солай. Қалай жалпы, былай ұнап жатыр ма үйімізде қонақ болғаның? Кішкене енді көп кайфовать етіп жүрсің енді, оны да байқап жатырмын енді. Иә, бірақ та мен сіз сияқты өте бай болғым келеді және де күшті күшті машиналар айдап, қыздарды сіккім келеді. Сенің профиліне сілтеме қойып қойған болатын телеграм парақшамыздың. Ол жерде Жанзақ табыста сен өте керемет үлкен ақшалар көтере аласың, бауырым. Дәл қазір сен сілтемедегі профильге өтіп, бізбен бірге ақша көтер, бір екі кнопканы баса отыра, жігіттер. И мен сонымен қоймай, саған айтып беретінім, мен саған сөз беремін, сен 1000 теңге салып, 200 мың теңге көтересің. Сондай ақ сенің оқырмандарыңа да қатысты бұл. Ема, братан, не, реально көтеремін ба, не? Шатлақ бауырым, саған сөз беріп тұрмын, ант етіп тұрмын, сен реально көтересің. В общем, сенің айтуың бойынша, мен сен сияқты өте қымбат тамақтар жеймін, иә? Иә, бауырым, ең бастысы қотақ жеп қалмасаң болғаны. Мен және де Free Fire. Ата, ат, мына шешең түскен ұйықтамаған ба? Кет, әпшуімді жемей, өзім білем. Ей, щегол, пиздец шығарсың сен мынау. Тьфу, нахуй, не ойнап отыр мынау? Көрейік, бля. Тиіспе менің телефоныма. Е, вот тамаш, нахуй. Блять, каждый ударың өтіп кетеді деп ойлайсың ба сенің? Ема, кәдімгідей өсіп қапсың, иә? Өстік, өстік. Бойым да өсті, ойым да өсті, әпшуім де өсті. Блять, мал екенсің ғой сен кәдімгідей. Негізі менің ойнап жатқаным Free Fire емес, сол Free Fire'ға ұқсайтын ойын. Бірақ мен онда ақша табамын. Ал соны үйренгің келсе, менің телеграм парақшама тіркел. Ссылкасы профильде. Опа, ана, авиатор тастадым де. Иә, көтің сия. Түрің тісі кейін. Кел бері, бетіңнен сүйем. Кет әрі, көгілдір.